Адам өміріндегі ең маңызды құндылық – денсаулық. Қазақстан Республикасында әр азаматқа сапалы және қолжетімді медициналық көмек көрсетуді қамтамасыз ететін міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі жұмыс істейді. МӘМС – міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі. Ол ортақ жауапкершілік қағидатына негізделген. Әрбір жұмыс істейтін азамат, жұмыс беруші және мемлекет МӘМС жүйесіне қатысып, барлық сақтандырылған азаматтарға медициналық қызметтер алуға жол ашады. МӘМС жинақтаушы жүйе емес екенін түсінген жөн. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына аударылған қаражат бірден сақтандырылған азаматтарға көрсетілген медициналық қызметтерді төлеуге жұмсалады. МӘМС жарналары мен аударымдарын келесі тараптар төлейді. Жұмыс берушілер өз қызметкерлері үшін, қызметкерлер өз жалақысынан, жеке кәсіпкерлер қызметкерлері және өзі үшін, мемлекет әлеуметтік жағынан осал санаттағы азаматтар үшін. Бұл жарналар кең ауқымды медициналық қызметтерді алуға жол ашады. МӘМС жүйесінің арқасында сақтандырылған азаматтар келесі медициналық қызметтерді ала алады: бейінді мамандардың қызметтері, диагностикалық тексерулер, стационарлық және амбулаторлық ем, медициналық оңалту. МӘМС – сапалы медициналық қызметті дер кезінде алу мүмкіндігі. Сіздің денсаулығыңыз өз қолыңызда. Ертеңгі күніңізге сенімді болып, МӘМС жүйесіне қатысыңыз және сапалы медициналық көмек алыңыз. МӘМС – әркімнің денсаулығы, баршаның жауапкершілігі.